Төрткүлдің енің назары ауып отырған универсиада алауы бүгін Шымкентке жетті. Қазақ жеріндегі дүбірлі доданың басты шамшырағын оңтүстік жұрты құрметпен қарсы алды. Қала орталығындағы Әл-Фараби алаңына жиналған мыңдаған жұрт эстафеталық алаудың жағылу сәтіне куә болды. Қазақтың кең байтақ жерінде алғаш рет жағылған универсиада алауын қарсы алуға оңтүстік Қазақстан облысының мыңдаған азаматы жиналды. Барлығының жүзінен қуаныштың табы сезіледі. Өйткені бұл әрбір қазақ азаматы үшін тарихи сәт болмақ. Салтанатты шара өнерпаздар мен жастардың концерттік бағдарламасымен басталды. Қысқы студенттер ойынының эстафеталық алауын өңір басшысы жағып, оны көркем гимнастика шебері Әлия Юсуповаға берді. Жалпы алау отын алып жүру мәртебесі 60 адамға бұйырды. Олардың арасында студенттер мен қатар қоғам қайраткерлері, байырғы спортшыларға дейін бар. Мен үшін үлкен мақтаныш универсиада алауын алып жүгіру. Өткені мен бірінші спортшылардан ең бірінші жүгірген. Жәнеден осы біздің универсиадамыз Қазақстанымызда бірінші рет жүргізіліп жатыр. Енді бәр спортшыларымызға тек қана сәттілік тілейміз. Спортшылар біздің бірінші орын ала берсін. Алаугерлер қаланың орталық көшелерімен жүріп отырып, Наурыз алаңына дейін барды. Қашықтық 12 шақырым. Жолай алаушыларға қолдау білдіріп, жалпы қазақ спортшыларының тілеуін тілеп отырған жұрттың қарасы қалың. Барлығының тілегі бір. Ол дүбірлі додаға үкілеп қосқан спортшыларымыздың топ жаруы. Универсиада эстафетасының алауын соңғы мәре Наурыз алаңына дейін қазақтың күміс қызы, олимпиада ойындарында топ жарған зілтемірші қызымыз Жазира Жаппарқұл жеткізеді. 28-ші бүкіл әлемдік қысқы студенттер ойына оңтүстік Қазақстан облысынан 5 бірдей спортшымыз қатысады. Олардың барлығы сайдың тасындай іріктелініп алған жүйріктер. Әрдайым туы тұғырдан түспеген қазақ елі спортшыларына сәттілік тілеп, осылайша қолдау білдіріп жатыр. Қанат Жүнісбек, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24.